Шаруаң қалай, шағын шаһар деп сұрайтынымыз бар біздің. 140 мыңдай тұрғыны бар Екібастұз қаласын дамытуға биыл бюджеттен жоспарланғаннан бөлек 1 миллиард теңге қаржы бөлінетін болды. Себебі жылу жарылса, жарық үзіліп, құдық жөнделсе, құбыр жарылып жатады бұл қалада. Шешімін күткен шаруа көп. Иә, сондай шаруаның бірі жыл аяғына дейін еліміздің отын энергетика саласына қажетті техникалық кадрлар даярлайтын жоғары кәсіби оқу орталығын салып бітіру. 650 орындық музыкалық мектептің құрылысы тағы бар. Екібастұздағы басқа да бастамалар жайында Болат Аманбаев. Елбасының жолдауындағы шағын қалалардың шырайын келтіру жөніндегі тапсырмасынан соң Екібастұз қаласында құрылыс қарқын алды. Соның бірі республика бойынша отын энергетика саласына техникалық кадрлар даярлайтын оқу орталығы. Бұл нысанның құрылысы осыдан бірнеше жылдар бұрын басталып, тоқтап қалған. Жорда қайта жанданды. Қыс болса да жұмыс жүргізілді. 200 адам жұмыс істеп жатыр. Негізінен білім және ғылым министрлігі жағынан бүкіл мәселе шешілген. Негізінен қаржы мәселесі шешілген. Сондықтан біз енді облыстағы акимат тарапынан, әкімшілік тарапынан өзіміздің ұйымдастыру техникалық көмегімізді көрсетудеміз. Еліміз бойынша электр қуатын өндірудің 40% үлесін алып отырған облысқа энергетик мамандар қажет ақ. Сондықтан мемлекет тарапынан бөлінген 4,5 миллиард теңге қаржының мақсатты жұмсалуы қатал бақыланады. Алдымызға елбасы қойған міндеттемені жүктеген жүгімізді алып кетіп, ары қарай осыны 2012 жылы оқу жылына сапалы құрылыс өткізуге міндеттеп отырмыз. Екібастұздағы бір күрделі мәселе су жүйесінің тозғандығы. Құбырлардың 70%-ға жуығы шіріп тұр. Сондықтан биыл шағын қалаларды дамыту бағдарламасына сай республика тарапынан 1 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Шаһарда жақында елбасының тікелей тапсырмасы бойынша 650 орындық музыкалық мектеп құрылысы басталды. Өзіміздің мынау тәуелсіздігіміздің тұғырына мініп, дініміз, тіліміз күшіне еніп тұрған заманда өзіміздің қазақ елінің айғағы арқар, жаңағы мүйізі, айшықты мүйізімен арқарларымыз тұрса, елдің жүгін көтерген қара нарларымыз, міне бұның бәрі үлкен қуаныш. Қаламыз кішкентай болғанмен гүлденіп, өркейіп, өсіп келеді. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Қазіргі шаралар шаһарды дамытуға арналған кешенді бағдарламаның басы ғана. Соның өзінде жас, жасампаз қала Екібастұз тұрғындары тіршілік түзеліп, өмір сүру бүгінгіден де мағыналы болатынына сенімді. Болат Аманбаев, Виталий Галотин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.